Hello, my dear peoples. How are you? I hope you are alright. Okay, let's begin our lesson. Today's our theme is healthy snacks, and the aim of the lesson is to learn how to use some, any, and. Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі біздің жаңа сабағымыз healthy snacks деп аталады. Және бүгінгі сабағымыздың мақсаты some, any есімдіктерін қалай қолдану керек екен, and артикльдерін қалай қолдану керек екен үйренетін боламыз. Okay, before we start our lesson, let's look at the study spot. Жақсы балалар, сабағымызды бастамастан бұрын study spot ережесіне қарайық. Бұл People's Book'тың 89-шы бетінде бар. Балалар, ағылшын тілінде some, any есімдіктері болады. Бұлар бірнеше, аздаған деген мағынада аударылады. Яғни көбіне бұлар сұйықтық нәрселерге қолданылады. Екеуі де бірнеше, аздаған, шамалы деген мағынаны береді. Бірақ some деген болым сөйлемдерде, ал any болымсыз және сұраулы сөйлемдерде қолданылатын болады. Жақсы балалар, мысалға қарайық. There is some olive oil. Бұл жерде аздаған зәйтүн майы бар. There isn't any cola. Кола жоқ. Кола біткен, яғни болымсыз сөйлем болғандықтан any қолданып тұр. Және үшіншісі сұраулы сөйлем. Are there any apples? Аздаған алма бар ма? Яғни балалар, some, any'ді қолдаған кезде бұл жерде нақты көлемі, саны, мөлшері айтылмайды. Яғни аздаған бірнеше деген ғана мағынада қолданылады. Жақсы балалар, бұл есімдіктер түсінікті болса, енді және n артикльдерінің қолдануын үйренейік. Және n деген артикльдер тек қана бір нәрсені айтқан кезде қолданылады. Екеуінің атқаратын қызметі бір. N-ні тек біз жаңағы дауыссыз, келесі сөз дауыссыз әріптен басталса қолданамыз. Мысалы, a carrot, бұл жерде carrot дегенде C әріпі дауыссыз болып тұр. Сондықтан біз қолданамыз. Және келесі an egg. Бұл жерде egg деген сөзіміздің бірінші әріпі әріпі дауысты болғандықтан біз n-ді қолданамыз. Жақсы балалар, тапсырма түсінікті болса, People's Book 89-шы беттің 18-ші жаттығуын бірге орындайық. Балалар, манағы ереже бойынша some, n, яғни бұл жерде someға біз honey, milk қолданамыз және yogurt немесе. Ал n бойынша apple, orange, onion және соңғысы артикліне біз a carrot, banana және тағда басқа мысалдарды қоюға болады. Жақсы балалар, келесі тапсырмаға өтейік. Now, open your People's Book, page 89, exercise 19, 19-ші жаттығуға қарайық балалар. Жаңағы ереже бойынша, айтып кеткеніміз бойынша, some және any. Some болымды сөйлемге, ал any сұраулы және болымсыз сөйлемдерге қолданылады. Қане балалар, бірге орындайық. There are some sausages. Is there any pizza? Are there any eggs? There isn't any orange juice. There aren't any peas. There is some pasta. Жақсы балалар, тапсырманы біз бірге орындадық. Дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Енді балалар, People's Book'тың 90-шы бетіндегі 21-ші жаттығуды өздеріңіз орындайтын боласыздар. Бұл жерде бірінші бос орындарға керек сөздерді қойып оқисыздар. Содан кейін тыңдалымды тыңдап,
дұрыс жаздыңыз ба, соны тексеретін боласыңдар. Hi guys, I want to find out about some healthy snacks. Any ideas? Molly. Why don't you try some slices of apple or pear with yogurt as a dip? They're tasty and great for your teeth too. Manuel, Spain. Nuts make a great snack. Try walnuts mixed with some peanuts, but be careful to choose nuts with just a little salt. Susan, UK. I love sliced veggies with a cheese dip on the side. They're easy to make too. Just slice peppers and carrots or any other veggie you like. Anna, Greece. Соңғы тапсырмамыз 22-ші жаттығу. Бұл да 90-шы бетте. Read and match. Оқы және сәйкестендір. Балалар, сендерге 4 сұрақ берілген және бұл сұрақтардың астында жауаптар берілген. A, B, C, D бойынша. Осы сұрақтардың жауаптарымен сәйкестендіресіңдер. Мысалы, бірінші сұрақ Where is the juice? Шырын қайда? Екінші сұрақ Why did you put mustard on your sausage? Сен неге шұжығыңа қыша қостың? Үшіншісі How often do you eat fruit? Сен қаншалықты жеміс жейсің? Төртіншісі What are you making? Сен не істеп жатырсың? Балалар, 21-ші және 22-ші жаттығу бойынша тапсырманы орындап, кері байланыс жібереміз. Бүгінгі сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі кездескенше. Goodbye for now.